Ассаламу алейкум алаш жұрты, қайырлы күн құрметті семейліктер, Семей телеарнасының тікелей эфирінде сәлем Семей бағдарламасы мүмкін жұма, жұма күндеріңіз мүбәрәк болсын. Біз Диана әріптесіміз екеуміз сәлем Семей бағдарламасын бастаймыз. Доброе утро, дорогие телезрители. Мы начинаем утреннюю программу «Салем семей». Сегодня вместе с моим соведущим Куанышем проведем с вами 3 часа, 2 из которых пообщаемся с гостями на интереснейшую тему, и 3-й час по традиции наша телевикторина. Сонымен, адеттеги бүгінгі бағдарламамызды аварай мәліметімен бастаймыз. Жерма төртінші мамырдағы ауырайны болжамы. Қараулда күн ашық, күндіз плюс 12, түнде минус 1 градус. Абралда күн ашық, күндіз плюс 13, түнде минус 1. Бесқырғайда күн ашық, күндіз 19, түнде 5 градус жылы. Барадулихада күн құбылмалы, күндіз 18, түнде 4 градус нөлден жоғары. Қалбатауда күн ашық, күндіз 14, түнде 1 градус жылы болады. Көкпектіде күн ашық болады деп күтілуде, күндіз плюс 14, түнде 0 градус шамасында. Үржарда күн ашық, күндіз 18, түнде 5 градус жылылықты көрсетеді. Ақсуатта күн ашық, күндіз 17, түнде 5 градус нөлден жоғары. Аягөзде күн ашық, күндіз плюс 16, түнде плюс 1 градус. Курчатовта күн ашық болады деп күтілуде, күндіз 18, түнде 3 градус жылы болады. Өскеменде күн құбылмалы, күндіз 14, түнде 2 градус жылылықты көрсетеді. Семейде күн ашық, күндіз 15, түнде 2 градус нөлден жоғары. Көрермендер, бүгін тарих беттерінде осындай ауарай мәліметімен таныс болдыңыздар. Ал бүгін тарих беттерінде қандай елеулі күндер мен есте қалды, айтулы күн айдарынан білетін боласыздар. Мың 1921 жылы композитор қазақ фортепианолық аспаптық музыкасының негізін қалаушы, Қазақ кісірін еңбек сірген өнер қайраткері Нағым Меңдіғалиевті не келді. 1956 год. В швейцарском Лугана прошел первый в истории конкурс песни Евровидения. 1987 жылы ауыр атлетикадан әлемнің 4 түркін чемпионы Илья Ильин дүние келді. 1994 жылы танымал жас әнші Димаш Дінмұхамед Қанатұлы Құдайберген дүние келді. Год 1995. На экраны США вышел фильм «Храброе сердце», поставленный Мелом Гибсоном, сыгравшим главную роль. Фильм был выдвинут на «Оскар» по 10 номинациям и завоевал 5 призов. В 2003 году впервые в России на Красной площади состоялся концерт участника группы «Битлз» сэра Пола Маккартни. 2007 жылы Нұротан Халық Демократиялық партиясының орталық аппаратында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қазақ тілінде басылып шыққан «Қазақстан жолы» атты кітабының таныстырылымы өтті. Год 2010. В выставочном комплексе «Көрме» в Астане открылась выставка магии архитектуры Сакена Нарынова. 2011 жылы Алматыда тарих музейінде көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Өзбек Әлжанбектің 80 жылығына арналған ұлыдан ұлағат ұрпаққа мұрағат еске алу кеші өтті. Міне, құрметті көрермендер, бүгін тарих беттерінде осындай елеулі күндермен есте қалған болатын. Жақында Семей қалалық жастар ресурстық орталығы мен студенттер альянсы бірігіп Семей аруы байқауын өткізген болатын. Осы байқауда жеңіске жеттікен Ханшайым, біздің студиямызда қонақта. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Здравствуйте. Ну, представим Орынжанова Бутагөз, Семей аруы 2019. Доброе утро. Как настроение? Өте керемет. Ага. Ну, расскажите, почему вообще решили участвовать конкурсе? Я, әрине, әрбір қыздың арманы жалпы сұлулық барлығын өзін жақсы жақтарынан көрсету деп ойлаймын. Алдымен бұл байқауға қатысу бізде бірінші жаңағы өзіміздің оқу орнымызда ішінаралық өтіп
кеткен болатын. Сол байқауда жеңіске жеткеннен кейін туыстарым, достарым, жаңағы оқу орным қолдау көрсеткеннен кейін неге қалалықсыңда өз бағында сынамасқа деген ой салды да. Әрине басында қорықтым, қалай болады екен. Үлкен, әрине, үлкен халықтың алдына шығу, өзіңді сынға салу, сөйлеу, оның бәрі қорқынышты сезім тудырады ғой. Бірақ соның бәрін жеңіп байқауға қатысам деген шешім болды. Соның нәтижесі осылай байқауды жеңімпаз болып отырмын. Әрине күтпеген жағдай. Барлық күш мысалды, еңбектендік, күні-түні дайындықтар болды. Бірақ еш өкінбеймін, өте қуаныштымын. Жаңа достар тауып, жаңа ортаға үйренскеніме өте қызықты байқау болды. Байқауға неше қатысушы қатысты өзіңмен бірге? Жалпы 6 қатысушы болдық. Оның ішінде жаңағы біздің Семей медициналық университеті, Шәкәрім университеті, Қазақстан инновациялық академиясы, Мұхтар әуезов атындағы педагогикалық колледж, сосын Қазақ гуманитарлық заң университетінен 6 қыз қатыстық. Қандай сайыстардан тұрды байқау? Бірінші бізде таныстыру би түрінде болды. Одан кейін өз өнерімізді ортаға салдық. Әрине қазақи байқау болғандықтан бізде қазақи түрдегі сән үлгілерін көрсеттік. Салт дәстүріміз бойынша сұрақ жауаптарға жауап бердік. Жалпы 2009 бізде қазір жастар жыл болғандықтан біраз бұл байқау ерекшеленді. Себебі жастар жылына байланысты жастардың қызығушылығын арттыру үшін біраз заманауи стильдегі, яғни іскерлік стильдегі сән үлгілерін көрсетіп, соңында әрине кешкі көйлектеріндегі сән үлгілерін көрсеттік. Ну, ожидали ли, что вот такой результат был? Жоқ, себебі қыздарының барлығы өте жоғары деңгейде дайындалған. Бір жарым тіпті екі айдай бізде күнделікті дайындық болып отырды. Жаңа айтып өткенде бізде өзімізде Бекзат Қайратұлы бастаған Қазақстан студенттер альянсының қолдауымен бізде күнде дайындық өтіп отырды да. Бізді арнайы мамандар дайындады, қалай жүріп тұру керек екен, сахнада өзін қалай ұстау керек екен, қалай өзін көрсету керек екен. Әрине дайындықтар он айға соқпады, тіпті жылаған күндерде, қиналған күндерде болды. Бірақ соны жемісі деп ойлаймын. Барлық қыз бірдей дәрежеде өнер көрсеттік. Бәріміз осы екі айдың ішінде бір-бірімізбен қатты достасып кеттік. Басында қалжыңдап айтып қоямыз, біздің арамызда бәсекестік жоқ, біз қалай бәсеке боламыз деп. Жоқ, бірақ бәрі ойдағыдай өтті. Бұндай нәтиже болады деп әрине басында күткен жоқпын. Түрлі эмоция болды. Тіпті атымыз осылай соңында атымды айтып жатқанда көзден жас шығып, қуаныштан сондай уайымдаған сәттер болды. Жалпы қандай критерийлер болды байқауға қатысу үшін? Талаптар қойды, қандай талаптар қойдыңыздар? Иә, әрине бізде байқауға қатысушыларда міндетті түрде бізде байқау қазақи болғандықтан қазақи салт дәстүрді сондай дәріптейтін, ақылмен бойына барлығы сай келетін сондай қыздар сахнада өз өзін ұстай алуы, сөйлей алуы және емін еркін барлығын көрсете алуына сондай талаптар болды. Енді білімге, өнерге барлығына баса асып назарлармен қарады. Бізде бір ерекшелігі, бізде байқауда Астана қаласына келген қазақ фильмінің бір осы Семейдегі филиалдарының бір бастығы сол кісі төрелік етті де, сол кісі өте жақсы нәтижелер айтып, бізге түрлі кеңестер беріп, барлық қызға дерлік бірдей мастер-классқа, яғни өзіне бізге жолдама берді де, бізді ары қарай дайындап шыңдау үшін. Сонда үш сайыстан тұрды ғой, бірінші өзің таныстыру, қазақ көйлек қазақ көрдің сұрақ жауап, іскерлік әдістегі сән үлгілері, кешкі сән үлгісі, бізде сосын бір күндік өмірімізден бейне ролик түсірдік. Ну вообще, какие перспективы потом еще на будущее дает конкурс и победа? Әрине, барлық қыздың арманы деп ойлаймын, үлкен сахнаға шығып, өзін көрсетіп. Болашақта әрине Қазақстан аруына бару ойда әрине бар. Неге оған да өз бағымды сынамасқа? Бұл байқауда қорқып-қорқып келіп осындай жеңіс нәтиже көрсеттік қой. Мүмкін онда да бір жоғары дәрежеде көрсетіп қалармыз. Бақ шаба ма, бап шаба ма дейді ғой. Міндетті түрде барып, қатысып, өз өнерімді, өз бағымды сынап көремін деп ойлаймын. Енді студиямызға ару келгеннен кейін сізден бір сұрағым келіп отыр жалпы. Көбінесе бүгін таңда енді ер азаматты қыздар таңдаған кезде, жар етіп таңдаған кезде жалпы мінезді болғаны, намысты болғаны, мүмкін әдемі болғаны қалайтын шығар. Жалпы қыз қиялындағы ер азамат қандай болу керек?
ер адамдардың жаңағы дұрыс айтасыз, шар болып таңдағанда әрине қыздардың бойынан жақсы қасиеттерді барлығын іздейді деп ойлаймын. Ондай қыздардың бойынан әрине бірінші иманды болу керек деп ойлаймын. Иманды, ибалы. Ер азамат жалпы қандай болу керек сіз мысалы? Мен үшін ер азамат па? Мен үшін ер азамат, мен үшін де ер азаматтың жаңағы иманды болғанын бірінші орынға қоямын. Енді түсінігі мол, мінезді, батыр, бар қолынан келетін жан жақты сондай ер азамат болғанын қалаймын. Бәрекелді. Мен жалпы бүгінгі арулар кімге еліктейді? Бүгінгі арулар, енді қазір бізде жастар көбінесе шетелдің әртістеріне солай еліктейді ғой. Бірақ мен үшін осы қазақтың өзіміздің әдемі сұлу өнер эстрадасында жүргенде, жалпы кинодан да, тарихтан да қаншама әдемі біздің апа әжелеріміз бар деп ойлаймын. Жалпы кішкентай кезімде мен биші болам деп ойлаған, бірақ қазір мамандығым дәрігер. Оған да еш өкінбеймін, бірақ өзім еліктеген тір тұтқан адам деп айтайды ғой. Шара Жиенқұлова болатын. Ол кісінің жаңағы билерін тамашалағанды барлығын жақсы көретін. Сол секілді енді қазіргі жастар мүмкін Бая Есентаева, Жанар Дұғалова, Мөлдір Әлбекова, Айдана Меденова соларға еліктейтін шығар. Әдемі де. Әркім әрқалай сізге. Иә. Енді көп жағдайда ару сұлулық байқау болып жатқан кезде жалпы қыздардың әдемілігіне мән береді. Ішкі жан дүниесін мүлде бермейді, е? Солай емес пе? Енді мынандай бір сұрақ қойғым келіп отыр, жалпы біздің арулар жалпы қаншалық кітапты жиі оқиды? Өте орынды сұрақ, иә. Қазіргі таңда кітаптың өзі электрондық неге көшіп кеткен ғой. Барлығы планшетте, айпадта, айпадта сол оқиды. Таза қолға кітап ұстап оқитын жастар аз деп ойлаймын. Себебі заман талабына сай, заман ағымына қарай жүреді жастарымыз. Өзімізде жай бос уақытымызда кітап оқуға кейде уақыт таппай қаламыз. Сабақтың кітаптарын оқыған өзімізге шаршап қалып, солай болып жатады. Бірақ демалыс кезінде міндетті түрде бір кітап болсын, басқа шетел кітаптар болсын, оқып көруге міндетті түрде уақыт табу керек деп ойлаймын. Исходящий из этого вопрос, а социальные сети тогда что, Инстаграм тогда что для современных девушек? Я әрине Инстаграм, қазір барлық адамда дерлік Инстаграмда отыра деп ойлаймын. Себебі социальный сетсіз қазіргі таңда барлық жаңалық, барлық сол болып жатқан оқиғаның бәрі сонда да. И даже сонда қалып қоймай ма? Олай көзбе-көз заман араласу қалып бара жатқан сияқты қалай ойлайсыз сіз? Ол да мүмкін. Иә, қазір өзі Инстаграм өзінде де шығып жатыр ғой, тікелей эфир деген. Соған кіріп алады да, достардың барлығымен сол жерде әңгіме айтып, нетіп отырады. Бірақ достармен шығып тұрған, кездесіп тұрған дұрыс деп ойлаймын. Енді олай соткаға кіріп алып, соткадан шықпау деген ол болмайды. Дұрыс емес дейсіз бе? Енді сізге алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келгеніңізге алғысымызды білдіреміз. Үлкен байқауларда қатысып жеңіске жете беріңіз. Көрермендерге айтар қандай тілегіңіз бар? Көрермендерге айтар, бүгін жұма күні болғандықтан жұма мүбәрәк болсын, жұма намаздарыңыз қабыл болсын деп айтқым келеді. Тілерім барлық жақсылық тілегім келеді. Рамазан айында тілеген тілектеріңіз қабыл болғанын қалаймын. Осы орайда алғыс айтып кетсем болады ма? Болады, болады. Мен осы мен байқауға қолдап жіберген өзімнің ең алдымен оқу орныма, оқу орнындағы кәсіподақ ұйымына барлығына алғыс айтқым келеді. Қазақстан студенттер альянсына, мені қолдаған отбасының барлығына рахмет айтқым келеді. Бәрекелді. Спасибо большое. Жалпы шахмат білімділердің ойыны. Келісесіз бе, Диана? Да. Ерте көне заманда пайда болған ойын. Енді бүгін біз жүреміз қосып шахмат ойынын меңгерген ұстаз бен шақырып отырмыз. Қанысып болыңыздар. У нас в гостях Қабдес Бахыджан, Нұржанова, Айдана. Қайырлы күн, қош келдіңіздер. Хотелось бы сразу узнать, почему именно шахматы довольно-таки редко, когда выбирается данный вид спорта, правильно же, да, сказать? Почему вот именно шахматы? Ну, шахматами я начал заниматься с раннего детства. Точнее, меня научила играть тетя. Лет с 4 я уже занимаюсь шахматами.
Ну, дальше я занимался, получается, непрофессионально как-то. В дальнейшем интерес был, всегда занимался, решал задачи. Также это было мое наказание, когда я уроки не делал, всегда заставляли. Хорошее наказание. Да, очень хорошее, скажу. Воспитывалось терпение в таком плане, логика развивалась все больше всегда. Когда не слушался, тоже так же заставляли играть в шахматы, шахматные задачи. Всегда проигрывал, поэтому дальше уже как-то переросло в мой любимый вид спорта, так как хотелось уже выиграть тетю все же в этом плане. А когда уже начали профессионально заниматься? Профессионально? Вот я уже начал заниматься тогда, когда поступил в университет. Мой куратор помог мне с выбором тренера, порекомендовал меня хорошему тренеру. Тренер мой Карменов Берег Жумабекович, кандидат в мастера спорта. После этого я занимался уже 3 года, завершил уже. Добился первого разряда. В прошлом году выполнил норму первого разряда в городе Усть-Каменогорск. Ну, в дальнейшем сейчас занимаюсь тренерской деятельностью. То есть уже сами тренер, да? А вот с какого возраста вообще шахматы научиться? Можно правильно научиться. Да? Можно научиться с 4 лет, приучивать детей к терпению. Во-первых, конечно, будет немного тяжеловато, но будет воспитываться терпение, усидчивость, самое главное. Уже развиваться логика, очень быстро причем. Дети, которые занимаются шахматами с 4 лет, более послушные, в отличие от других детей, можно так сказать. А что еще развивает? Там какие-то математику, там склонность к математике? Это все-таки умственно? Да, развивает. Действительно, считает очень много вариантов. Вполне можно, в голове уже сразу, как ментальная арифметика, быстро считать такие трехзначные числа можно. В этом плане очень быстро помогает. Как-то этому тоже можно уделять время. Айдана, вот расскажите, как вы... Если знаете, в шахматы, кашан хызушлыңыз оянды, кашан вақты досы шахматпен айналыс жүргенізде? Ең бірінші айт кетсем, шахмат бұл технологиялық емес, сонымен қатар философиялық ойын деп есептеймін. Себебі шахматтың өзіне қойған мақсаты бар. Бұл жеңу, қарсыласты жеңу. Бұл жолда көптеген кедергілер болады, көптеген мәселелер болады, солар шешу арқылы жету. Өзім шахматқа 7 сыныптан келдім. Мектеп қабырғасында болғанда, онда үйірме болатын. Мен тренерім Луки Михайлов Федорович ең алғашында осы шахматқа қызығушылығымды оятты. Жаңағы ең алғашында жай қарағанымен кейінірек қызығушылығым өзім қалайтсам махаббатымды ашылды деуге болады осы шахмат ойындарына. Жалпы қандай жетістіктерге жеттіңіз? Қанша жыл болды қатысып жүргеніңізге? 6-7 жыл болды қатысқаныма. Жаңағы қалалық жарыстарда облысқа бардық. Осы жылы міне республикалық жарысқа барып келдік. Жетістіктерге жеттік. Бірінші, екінші, үшінші орындар алып, жүлделі алып. Мы видим, да, вот... Сіздің не? Да, ух, грамоты какие. Очень много. Дипломдарыңыз көп, бұның барлығы бақ бердің, және өзіңіздің жетістігіңіздегі болады. Ну, много, да. То есть данный вид спорта, он очень актуален, мы видим. И да. Уже сейчас как-то. Живет и развивается. Да, у нас тоже так же вместе ездили на республику в этом году. Кубок Динары Садукасу был, который проходил в городе Астане. Дармин, да? Да, да. Нет, Динары. Динары Садукасу. Также еще я особо не участвовал, но возил детей в город Павлодар тоже на республиканский турнир. Я, можно сказать, курировал и отвечал за детей в этом плане. Дети показали хороший результат, выполнили норму 2-го разряда на этом турнире. Получили также памятные сувениры от участия на столь масштабном турнире. Также наши дети еще ездили уже в Астану, в Усть-Каменогорск в этом плане. На школьные соревнования они взяли 1-е место в городе Семей, после чего на области взяли 1-е место, поехали на республиканский турнир в Астане. Тоже заняли, до 1-го места чуть-чуть не хватило, 1 балл,
так бы могли взять первое место, но взяли второе. Жалпы, қай Қазақстанда қай аумақ бұл таңда осы шахматтан көш бастап келеді? Қай жерде жақсы дамып келеді? Негізі Астана қаласында, Елордада және де Алматы қаласында. Себебі онда жаңағы адам санына байланысты, жаңағы көптеген мектептер ашылуда, соған байланысты сол қалаларда шахмат ойыны ілгері дамыды деп ойлаймыз. Алайда қазіргі кезде бізде біздің қалада да ашылып жатыр. Көп пе жастар осы шахмат ойыны қызығушылар жастар бар ма? Иә, өте көп. Это хорошо. Бұл өте жақсы деп ойлаймын. Енді шахмат бізде осыған кішкене бала кезімізде Гарри Каспар жақсы білетінбіз. Ан одан өзіміздің Дәрмен Садуақас, одан кейін кішкентай қызымыз Жансая, өте бала кезінен бастап жоғары жетістікке жетіп жүрген. Міне осындай шахматшылар енді қазір кімдерге үміт артып отырмыз? Қандай белгілі шахматшылар бар? Да, сейчас. На сегодняшний день какие есть шахматисты сильные, да? Ну, у нас есть наш земляк в городе Семей, мой друг, также Исанжолов Арстан, который является чемпионом мира, 15 лет. В дальнейшем мы думаем, что он может как бы показать себя на весь мир, добиться звания гроссмейстера в этом плане. Сонымен қатар Динара Садуақасова. Қазір кезде Қазақстан атынан бүкіл әлемге шығарып жүр. Шахмат ойынан жаңағы команда ойын бойынша қыздар арасында 5-ші орында. Ол өте жаңағы өз мектебін ашылып жатыр дегендей. Қазақстанда жалпы шахматтың жетістігі қандай жалпы? Басқа әлемдерде қаншалықты біз бақ сынасып келе жатырмыз? Басқа мемлекеттермен? Ну, в этом плане вот у нас получается же был чемпионат мира проходил в этом году. Наши девчата, получается, выступили очень хорошо, добились 5-го места на чемпионате мира. Участвовали там очень сильные гроссмейстеры со всего мира, получается. Ну, команд не так много было, но сильнейшие шахматистки были и показали довольно хороший результат. Ну, то есть мы в числе лидеров. Да, да. Жалпы шахмат ойыны, жаңа айтты ғой, сабырлықты қажет етеді. Ең ұзақ ойының сіздің қанша уақытқа сіз? Ең ұзақ ойыным 3 сағат болды. 3 сағат? Иә, 3 сағат. Қарсыласыңыз мықты болған? Әрине мықты болды, иә. Бұл деген өзің ең бірінші іштей күрес. Жаңағы өзің мінезіңді көрсетпей отырып, жаңағы іштей ойланып, баптап, әрбір жүрісіңді ойлану керек деген. Болашақта кіммен жалпы шахмат ойнағыңыз келеді? Енді арманым қазіргі әлем чемпионы Магнус Карлсонмен десем де болады. Енді ғаламтор арқылы да шахмат ойнайсыз ба? Әрине, иә, онлайн ойнаймыз. Ол күнделікті жаңағы біздің тренировка дейміз ғой, өзімізді жаңағы қайта қайта тренировкаға жақсы онлайн ойындар, жаңағы задачи дейді көптеген. Ну, вообще в жизни насколько помогает вот игра в шахматы? Насколько она развивает, насколько вот? Ну, знаете, стратегическое мышление такое, всегда думаешь, прежде чем всегда что-либо делать, всегда как-то так. Много планов, всегда у тебя появляются как-то такие задачи постоянно. Составляешь такие, ну как, план жизни, точнее, ежедневный день. Что ты планируешь сделать как-то в этом плане? Ну, тоже в этом помогает все же. Әр уақытта өзімізге мақсат қою арқылы алға жүреміз. Шахмат арқылы. Ну, вообще никогда не поздно научиться, да, играть в шахматы? В любом возрасте. Да. Кез келген жаста, иә, ойна. Иә, әрине. Әрине. Енді рахмет сіздерге алтын уақыттарыңызды бөліп бүгін студиямызға келгендеріңізге. Еңбектеріңіз жемісті болып, биік жетістіктерге жетуге тілектеспіз. Сіздің арманыңыз орындалсын, елді шахматпен шахматшымен ойнауға тілектеспіз. Көрермендерге айтар қандай тілегіңіз бар, Бақытжан? Какие будут пожелания телезрителям? Ну, конечно, пожелания. Хотелось бы, чтобы весь Казахстан играл в шахматы, точнее. Начиналось бы то, что детей приучивали к шахматам. Все же это воспитывает терпение, усидчивость, развитие логики, мышления и много других хороших качеств. Айдана, сіздің қандай тілегіңіз бар? Әрқашанда жаңағы қорықпай, ешкімнен, әрқашанда қорықпай үйреніп тырысу керек, талпыну керек.
Ешкіншында жан шахмат ойын бастау кеш емес. Әр жаста болсын. Әр жаста болсын, әрине. Ол өзіңізге керек ең бірінші. Бәрекелі. Спасибо большое. Ассаламу алейкум, алаш жұрты. Қайырлы күн, құрметті семейліктер. Семей телеарнасының тікелей эфирінде сәлем семей бағдарламасы. Бүгін күн жұма, жұма күндеріңіз мүбәрәк болсын, Рамазан айы қабыл болсын. Біз Диана әріптесіміз екеуіміз сәлем семей бағдарламасының екінші сағатын бастаймыз. Доброе утро, дорогие телезрители. Мы начинаем второй час утренней программы «Салем семей». Сегодня вместе с моим соведущим Куанышем также продолжим общение с гостями на интереснейшую тему. И третий час по традиции наша телевикторина. Алдымен бүгінгі күнге арналған ауа райы мәліметімен сіздерді таныстырып өтпекпіз. Прогноз погоды на 24 мая. Караули ясная, днем плюс 12, ночью минус 1. В Абралы погода ясная, днем плюс 13, ночью минус 1 градус. Бескарагай ясная, днем плюс 19, ночью плюс 5. Бородулихи переменная облачность, днем 18, ночью 4 градуса выше нуля. Колбатау погода ясная, днем плюс 14, ночью плюс 1. В Кокпекты ясная, днем температура воздуха плюс 14, ночью около нуля. В Уджаре ясная, днем синоптики прогнозируют плюс 18, ночью плюс 5. В Аксуате переменная облачность, днем синоптики обещают плюс 17, ночью плюс 5 градусов. В Аягузе погода ясная, днем температура воздуха 16, ночью 1 градус тепла. В Курчатове ясная, днем 18, ночью 3 градуса со знаком плюс. В Усть-Каменогорске переменная облачность, днем синоптики прогнозируют плюс 14, ночью плюс 2. В Семее ясно, днем плюс 15, ночью плюс 2 градуса. Көрермендер, бүгінгі күнге арналған ауа райы мәліметімен танысып болдыңыздар. Бүгін тарихтың еншісінде қандай атаулы күндер мен есте алды? Айтулы күн айдарынан білетін боласыздар. Мың 1921 жылы композитор қазақ фортепианалық аспаптық музыкасының негізін қалаушы қазақ кісірінің еңбек сірген өнер қайраткері Нағым Мендіғалиев дүниеге келді. 1956 год. В швейцарском Лугано прошел первый в истории конкурс песни Евровидения. 1987 жылы ауыр атлетикадың әлемнің 4 дүркін чемпионы Илья Ильин дүниеге келді. 1994 жылы танымал жас әнші Димаш Құдайберген дүниеге келді. Год 1995. На экраны США вышел фильм «Храброе сердце», поставленный Мелом Гибсоном, сыгравшим главную роль. Фильм был выдвинут на «Оскар» по 10 номинациям и завоевал 5 призов. В 2003 году впервые в России на Красной площади состоялся концерт участника группы «Битлз» сэра Пола Маккартни. 2007 жылы Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының орталық аппаратында елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қазақ тілінде басылып шыққан «Қазақстан жол» атты кітабының таныстырылымы өтті. Год 2010 в выставочном комплексе «Көрме» в Астане открылась выставка магии архитектуры Сакена Нарынова. 2011 жылы Алматыда тарих музейінде көрнекті мемлекет және қоғам қайраткері Өзбекәлі Жәнібековтің 80 жылдығына арналған «Ұлыдан ұлағат, ұрпаққа мұрағат» атты еске алу кеші өтті. Міне бүгін тарих беттерінде осындай атаулы елеулі күндермен есте қалған болатын. Біз студиямызға келген меймандар мен сіздерді таныстырып өтпекпіз. Қажы Мұқанның шағы, қырғи шағы, шақ сыртына қазақ шықшына Қажы Мұқаннан деген жазу жазылған. Екінші дүниежүзілік соғыс жылдарында Палуан Қажы Мұқан мемлекеттік қорғаныс комитетіне жазған хатында өз өнерін көрсетіп, содан түскен 100 мың сомға қаржыға ұшақ жасау туралы өтініш білдіреді. Ұшақ 1944 жылы күзде дайын болып, аға лейтенант Қажытай Шалабаевқа тапсырылды. Бүгін біздің студиямызда қонақта осы Қажы Мұқанның ұшағын мінген батыр ағамыз Қажытай Шалабаевтың ұрпақтары студиямызда қонақта. Сегодня у нас в гостях коллег Паров Шаймардан Ахмарович, полковник в отставке и сыновья
Қажытая Шалабаева, Шалабаев Талғат, Шалабаев Ғазиз. Қайырлы күн. Қош келдіңіздер. Енді жаңа айтып өттік қой, Қажытая Шалабаев 1922 жылы Семей қаласында дүниеге келген, ұшқыш, екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан, одан 50 жыл еңбек еткен ардагер осы ұшқыш авиация саласында. Қажытая Шалабаев туралы ағамыз туралы айтып өтсеңіз. Оксумен осы Семейге келгеннен кейін таныстым. Өйткені Семейден өзіміздің жерден шет жүрдіндегіз әскери қызметпен осы еліміздегі белгілі азаматтармен танысым келді. Солар туралы жазғым келді. Өзімнің халқыма Семейіме қандай жақсылық жасаймын деген пікірде болдым. Сөйтіп жүріп мына Қажытай ағамызбен кездестім. Сол кісінің кездескеннен кейін оқыс туралы жазбау мүмкін емес болды. Себебі ол кісі палуанымыз, әлем чемпионы Қажымұқанның самолетімен 300 әскери дайындықпен ұшқан болатын. 300 байбек вылетов дейді орысша айтқанда, жауынгерлік тапсырманы орындаған. Енді ол осындай 300 жауынгерлік тапсырманы орындағаны үшін Совет одағының батыры атағын алу керек еді. Бірақ алмай қалды. Енді қазір ұмыт болып бара жатыр Қажытай ағамыз. Соның істеген ерліктері көп болды. Енді егер оны айтатын болсам, оны көп қызмет атқарды. Екінші Прибалтика майданында қызмет атқарды. 15-ші әуе ұшқыштар дивизиясында 200 армияда, 15-ші армияда, 284-ші дивизияда, 701-ші полкта қызмет атқарған. Оғысының енді атқарған қызметтері өте көп. Оның әгі өзінің мимик летчика дейді. Олардың күнді қанша ұшты, соның бәрігі жазылған. Олар енді жаудың пункт, бақылау пунктілерін, техникасын, солдаттар мен офицерлерін жойған. Осы бірінші тапсырманы 1944 жылы 27 сентябрьда алған екен. Сонда бірінші сол күні осында сүйреті бар. Сол күні митинг көтет полктың алдында Қажымұқанға, әкімге Қажытайға ұшақ тапсырылады. Сонда үлкен толғаныста болдым дейді. Сонда өздерінің жауынгерлерінің қасында алдында тұрып ант бердім дейді. Мен осы ұшақпен жауды жоямын, соғыстың аяғына дейін сақтаймын, тапс беремін деп сонда ант бердім деп сөйледі. Енді соның бірінші күні ұшқан, сонда митингтен кейін тура ұшқан ғой енді түнде. Сонда көрген ұшып бара жатып жаудың машинамен келе жатқан қару жарақтарын бір жерден көреді, екінші жерден ешелонмен түсіп жатқан солдаттарын көреді. Бірақ оларды мен Қажықанның ұшағы ғой, сіз табыс еткен экранға қарасаңыз. Осы ұшақ. Ортасында тұрған Қажытай атамыз. Ортасында тұрған Қажытай Шалабаев. Сонда осы екі көрген бомбалау керек еді деп сөйледі. Машиналарды бомбалау керек, сосын ешелонды бомбалау керек еді дейді. Бірақ менің тапсырмам басқа болды. Сосын тапсырманы орындап келгеннен кейін мен айттым дейді, осылай осылай деп. Сол жерден басқа ұшқыштар барып, оны бомбалап сол тапсырма орындалды дейді. Ал енді тогда бір Струнда қаласында болғанда теміржолды бомбалағанда бұл кісі тағы да ерлік көрсеткен. Тапсырманы орындап қайтып келе жатқанда онда өздерінің командирі айтады, бүркіт, бүркіт, ұшақтар жерде жаудың ұшақтары қалды, соны бомбалау керек дейді. Сосын ол қайта оралып бомбалайды, жаудың самолеттердің күл талқанын шығарады. Мінекі сондай ерлік болған. Енді ол кезде барлығы оңай деп айтуға болмайды. Себебі егер жаудың әскери эшелоны келетін болса, онда зенитный артиллерия деген артиллерияның зеңбіректері тұрады, қорғайды.
Енді және оны бомбалау үшін ол төмен ұшу керек, төмен келіп. Себебі снаряд тура түсу керек қой. Егер алыстан жоғарыдан биік күн болса, жел алып кету мүмкін. Сондықтан төмен түсіп барып бомбалау керек. Оны бәрін сонда әлгі зениттің артиллерияға түспей қалу керек, әйтпесе өлтіреді ғой сол жерде. Сондай, сондықтан қайтадан барып әлгі Струнда қаласында сондай ерлік жасаған. Бұл бірлік, бір бірлік. Бірінші болса, екінші айтарлық кетерліктей, тағы да бұл кешерсі Салдус қаласында болған. Екінші Струнда қаласында болған. Онда сонда Струнда қаласының көпірін жою керек болатын. Көпірін жою керек болғанда түнде қарсылай Шалабаев өзінің навигациялық шамдардың барлығын жағып, міне мен деп жанып тұрған шамдармен сол көпірдің басына барады. Енді ату керек, онда зениттер аны өзі көрініп тұр, шам жағып келген, айтады ғой, бұл неғылған қасып атыр. Шамдар неге жағып келеді? Бізді басынғандығы ма деп сөйлейді ғой. Содан әлгі өзі жаудың зениттілерінге асып кетеді дағы, басқа жаққа кетеді дағы, артындағы өзінің екі звеносындағы екі самолет келіп, соны бомбалайды. Сол жерде көпірді жояды. Міне бұл ерлік болатын. Осы ерлік үшін Ұлы Отан соғысының екінші дәрежелі орденімен марапатталған болатын Қаратай атамыз. Мысалы енді ағамыздың ұлдарынан сұрасақ, иә, ағамыз қандай жан еді Қажытай Шалабай? Осы Қажы Мұқаның берген шағын жиі айтып отыратын ба еді? Ну вот, хотелось бы спросить о его жизни, да, и о знакомстве, и вообще переплетении судеб, да, с Хажи Мұқаном. Ну, он родился в 20-м году в городе Семей, Семипалатинск, в районе Затона. Остался сиротой, работал на кожкомбинате, кожемяка, или как называют это. Потом устроился на пароход «Чайка», первый пароход по Иртышу ходил. Но опоздал на пароход, поехал догонять. И в дороге встретился с друзьями, которые ехали поступать в летное училище. Он поехал с ними, поступил в летное училище. После отправлен был на фронт и воевал летчиком-бомбардировщиком ночным. В 1996 году, в 1946, он демобилизовался и приехал в город Семипалатинск. И до 1966 года летал в сельхозавиации, в народном хозяйстве. После он работал авиадиспетчером до ухода на пенсию. Ханда я начал. Вообще я хотел бы добавить, что он летал на самолете, подаренном Хажи Мұқаном, на параде, который состоялся 24 июня 1945 года. И они летели со словами «За Сталина». «Слава Сталину». «Слава Сталину». Восклицательный знак нес он, Қаратай Шалабаев. Нет, он восклицательный знак и точка. Ну, вот эта точка, он летел на своем самолете. Жалпы, оқысы Қажы Мұқан атамызбен кездескен жайлы айтып отыратын бе? Оқысы Қажы Мұқан туралы айтып отыратын, себебі 1926 жылы бірінші рет Қажы Мұқан мен оқысы кездесіпті. Тағдыр ерте жолықтырған екен оқысыларды. Осы Семейдің Павлодарға кетіп баратқанда жолда өзіне нағашы ағасының қолында Шыныбаев, как его фамилия, имя? Темірлан. Шыныбаев Темірлан. Оқысы сол матрос болған, нағашысы. Сонымен бірге жүрген. Сонда палубада кездесіген. Енді өзі тегінде айтады, мен қай уақытта болсын
соғысын көріп жүрген осында. Қажымықан көресіп жүрді осында. Терк ашқанда келген. Өзінің мектебін ашқан. Сонда осы семейде Қажытай ағамыз көріп жүрді. Сонда мен ұшар алдында ылғи Қажытайды есім алып отыр, Қажымықанды есім алып отыратынмын. Сондай болсам екен, сондай жігерлі болсам екен, соның қимылдарын жасысам екен деп. Сондай ұлттай рухани көтерілісті болған ол кісі. Одан кейін келгеннен кейін, соғыстан келгеннен кейін бірден сәлем беруге барады Қажымұқанға. Содан кейін кейіннен одан да кейін барған, соңғы рет ол кісі қайтыс болғанда барған, осында суреті бар. Мына қандай қағаз аға? Онда телеграмма Сталин. Телеграмма. Вот это телеграмма Сталина, вот это, да? Это телеграмма Сталина, чтобы вручили командующему Ленинградским фронтом генерал-полковнику Еременко, чтобы он вручил в торжественной обстановке самолет Қажымұқана, Қажытаю, летчику-казаху. Летчику-казаху, передовому летчику в советской воздушной армии. Самый передовой, он оказался, этим самым передовым летчиком оказался Қажытай Шалабаев. Енді ересім елесінде деп жатамыз ғой енді. Қажымұқан атамыз барды, елі барды, ол кісінің аты ешқашанда өшпейді, ұрпақтардың мәңгі жадында қалады, бірақ өкінішке орай бұл кісінің атында бүгінде қаламызбен ештеме байланыстырып тұрған жайт жоқ. Сол үлкен осыған байланысты сіздер не дейсіздер? Енді менің айтарым мынандай жағдай. Бір кезінде Совет одағының батыры Айткерші Ибраевқа көше беру керек болды. Сонда ономастикалық комиссияда маған бір үлкен адам айтты, біз оған бермейміз, ол жас бала, біз Қонаевқа беруіміз керек деп сөйледі. Мен айттым, ақсақал, Қонаев, Дінмұхамед Ахметұлы Қонаевты бүкіл Қазақстан біледі. Оған көшені кез келген қалада беруге болады. Ал біздің әкеміз Ибраев, өзіміздің жеріміздің баласы, 19 жаста қаза тапқан, біз соған беруіміз керек. Басқа жерде ол кісіге көше бермейді. Сол сияқты менің айтарым мынау, Семей қазір сұрақ көтеріліп жатыр, кімнің атын береміз деп Семейдің аэропортына. Менің ойымша Шалабаевтың атын осы Семейдегі аэропортының атын беру керек. Себебі ол Совет айтып кетті, мен Совет одағының батыры атағы болу керек. Ол осы самолетті Қажытай Шалабаев Қажымұқанның самолетімен 320 рет жауынгерлік тапсырма орындаған. 120 рет. Ал мен басқаларға одан бұрын 97 орындаған жауынгерлік тапсырма. Ал енді мен қарап шықтым, Совет одағының батырларының атағын берген ұшқыштарға ең азы 97 жауынгерлік тапсырма. Ал біздікі мінекі 300 деп отырмыз. Сонда қалайша біз ұмытымыз керек, ұмытпауымыз керек бұндай адамды. Енді осындай адамда біздің жастарымыз тәрбие алып, осындай Қажытай атамыздай болса екен, белсенді болса екен, өзіміздің еліміздің патриотымыз, патриоты болса екен деген, сондай патриоттық тәрбиелі болу керек. Одан ол кісі екінші дүниежүзілік соғыстан кейін авиация саласына қызмет етті ғой. Ол кісі сол 1946 жылы ақпан айында кеткен әскерден, сол жылды маусым айында келіп орнасқан, содан өмірінің аяғына дейін осы біздің Семей аэропортына іздеген. Яғни демек, ол өмірінің түгелдей авиацияға арнаған адам. Өзіміздің мінекей Семейде қызмет атқарған, басқа жерде оның атымен ешкім аэропорттың атын атамайды. Бізге керегі Шалабаев өзінің тумасы, басқа жерге оның керек жоқ. Өзінің еңбек жолы осында болған, еңбек сіңірген еңбегінің бәресінде соғыста болған біз білеміз, жазғамыз ол туралы. Енді бізге керегі сол Семей аэропортының атын ұшқыш Қажытай Шалабаев атымен аталса деген біздің өтінішіміз бар. Осы балалардың да айтып жүр осы туралы. Біз бұлар да бірге облыстық әкімнің атына хат жазғанбыз, сонда бұлар қолдарын қойған болатын.
Енді оған тағы басқа да өзіміздің ардагерлер, өзіміздің Семейге атақты Сембай ағамыз бар. Сол сияқты басқа да адамдар өздерінің қолдарын қойған, қолдап отыр осындай ұсынысты. Иә, өйткені әрине, және өзіңіз айтып өттіңіз ғой, жалпы өлім мен өмірдің ортасында жүріп, елдің қорғады, жерін қорғады бұл кісі. Иә, иә, иә. Одан кейін Қажымұқан атамызға, мысалы, аманат орындап шығушын, қаншама жаудың көзін жойып, елін аман есен оралды. Одан кейін бейбіт өмірде авиация саласына қызмет етті. Демек, бұл кісі лайықты жан деп отырса. Иә, айтқаныңыздың бәрі дұрыс. Ол ерлік, барып тұрған ерлік қой. Ол жігітке сын нәрсе. Анау аманатты орындау деген ол оңай нәрсе емес. Аманат деген ол жайта салуға болады. Жеңіл сөз сияқты, а бірақ аманатты орындау деген ол өте қиын нәрсе. Өте жауапкершілікті талап етеді. Сондықтан ол біздің ер адамымыз. Өзіміздің қазақ ұлтының ұлы, қазағымыздың ұлы, сонда ер көрсеткен ер адам еңбекте де соғыста да. Бізге байланысқа шыққан көрерменіңіз бар екен, қайырлы күн, тыңдап отырмыз. Добро утро. Алло. Мы вас слушаем, вы на связи. Алло. Алло. Если метр дал смс. Я. Я. Да. Я. Да, совершенно верно. Алло. Мы вас слышим, алло. Вы уже на связи, мы вас слышим. Слышим вас, слышим. Алло. Біз сізді тыңдап отырмыз. Алло, сіз байланыстасыз ба? Немесе қайта хабарласыңыз. Что-то по техническим, да. Я. Значит, надо увидеть отправить свое мнение. Здесь не на правильном, не на правильном, не на цифровом не появляется, а просто человек рассказывает, почему он присваивает, где он присваивает мнение. Значит, надо вот это конкретно рассказывать и присваивать мнение, а еще депутаты больше, какие-то свои, назвать или на заборе, или на здании, или учреждения какие-то. Надо увидеть правильно все рассказать. Рахмет сізге. Сізден көрермендерімізді қолдап хабарласып жатыр. Жалпы, шында да ерлігі лайық болып тұр осындай азаматтарға жалпы беру керек деген сияқты өжейдің атын. Да, ну вот мы видим фотографии, да, это вот семейного архива. Давайте сейчас телезрителям покажем. Жалпы, әкеңіз отбасында қандай жан болды? И спросим, да, вот сыновей, каков вообще ваш отец, каким человеком был? Вот, семьи. Да, в семье. Видите фотографии, да, в семье. Можете сказать? Ну, да. Отец был простым человеком. Летчики, они всегда бывают влюбленные только в небо. Он очень любил семью, внуков. И все почти внуки... Он создал авиаторы, династия летчиков. У нас 17 летчиков в роду. Его воспитанники летали по всему Советскому Союзу. В Казахстане. Имя его в любом порту знают. Кто такой Каштай Шалабаев? Ну и мы как... По стопам его пошли, тоже отработали в Семипалатинском аэропорту.
Так что он стоял у истоков, образования аэропорта и до последнего считался пилотом, пилоты Казахстана его помнят и знают. Енді бүгін студиямызға келіп, жалпы Қажымұқанның ұшағымен жаудың көзін жойған жерлесіміз, Батыр атамыз Қажытай Шалабаев жайлы жақсы пікірлер айттыңыздар, өздеріңіздің ұсыныстарыңызды білдіріңіздер. Енді ер есімі ер есімде мәңгі қалмақ, жақсының аты өлмейді, ғалымның хаты өлмейді дейді, ұрпақтары барды, жоқтаушы сіздері барды, халқы барды, осының есімі мәңгі халықтың жадында қалады деген ойдамыз. Енді көрермендерге айтар, жалпы қандай тілектеріңіз бар, қандай ұсыныстарыңыз бар? Енді біз өткенімізді еш уақытта ұмытпауымыз керек, өткенімізден сабақ алуымыз керек. Қандай адамдар болды, олардың қандай мінезі болды, несін соның қабылдауға болады, қай жағдайларын, қай мінездерін, мінез құлқын. Сол үшін бізде мынау ұлттық тәрбие болу керек. Жастарымызды өзіміздің кейбір дәстүрлеріміз өліп бара жатыр. Соны қайта жоғалтпау керек. Осындай біздің Қажытай Шалабаев сияқты адамдарды біз пір тұтып, балаларымызға айтып, осындай болу керек, осы атаңдай болу керек деп тәрбие беруіміз керек. Қазақстанды сүйеу керек. Қазақстаннан басқа біздің жеріміз жоқ. Басқа біздің әлгі Америка, әлгі Франция, Испания дегенің керек жоқ. Тек қазақ жерінде туғдың, қазақ жерінде өлуің керек. Міне біздің басынан осы туған тілдің шыққаннан бастап, баланың басына сіңіре керек. Себебі біз есіп жатырмыздан, ақшамыз болса біз жастардың 10-12% мен шетелге кетіп қаларым деп айтады. Ол не қылған сұмдық қой бұл. Халқымыздың, өзіміздің халқымыз бар, отанымыз бар, басқа жердің ешкім бізге керек жоқ. Сондай тәрбие болу керек. Осындай адам сияқты мінекей өзіміздің аэропорттың атын берсек, көшенің атын берсек, соны айтып жатсақ, одан артық бізге дәнеңнің керек жоқ, бұл тәрбиенің бір түрі. Сондықтан жерлестеріме тілейтінім, аспанымыз ашық қылсын, бейбітшілік болсын, алда міне президенттік сайлау келе жатыр, сонда белсенді қатынасып, өзіміздің пікірімізді солар арқылы бағдарламасы қандай, соларды талдап, соларға біз дауыс беруіміз керек. Рахмет сізге, қандай тілектеріңіз бар? Какие будут у вас пожелания? Ну какие пожелания? Охота, чтобы аэропорт носил его имя. Он всю жизнь отдал аэропорту, и мы тоже. Все дети, вся семья проработали в аэропорту. Ваш, когда сидит телевизор? Да тоже пожелание. Ну, аэропорт Семипалатинска, семейный. Да, он человек стоял у истоков организации. Выполнял полеты здесь, был авиадиспетчером до последнего, работал до 89-го года в аэропорту. Ну, надо ж, наверное, наших, он достоин, считаю, так что. Кубрахмет. Спасибо большое. Хурмет Курмендер, без... Қазақтың батыры, екінші дүниежүзілік соғыста Қажымұқанның ұшағымен жаудың көзін құртқан Қажытай Шалабаев жайлы айттық. Енді батырдың есімі елес